Ауғанстандағы этникалық қырғыздар деңіз деңгейінен 4-5 мың метр биіктіктегі Улу жана Кечи Памирде байырлашады. Алардың тұрмышы ортамағашы нашар, медициналық тәйілі жоқ, халықтың саны азайып келеді. Аларды Қырғызстанға көшіріп келу мәселесі көп жылдан бері көтеріліп келген. Бірінші жолы Қырғызстан Ауған үкіметінен рұқсат алып, балдарды оқыту туралы келісімімен памирліктердің бір тобын өлкеге 2017 жылы алып келген. Андан соң 2019 жылдың 23 декабрында 50 кісіден тұрған 11 памирлік үйбілі Алай районының Сарымоғыл айылына көшіріп келген. Афганистандағы этникалық қырғыздардың жашаусы қиын, татал аймақта күн кешірішкен. Ошол күндер артта қалды деген памирлік қырғыз орынбы Абдельбай Етқызы үйбілесімінен Алай районының Сарымоғыл айылына көшіріп келгендердің бірі. Азырынша памирлік қырғыздар ескі мектептің имаратында күн кешіріп тіршілігін өткерушуді. Памылда көмештен қасалағыз че ұтқала әлі. Онда барқ қапшырағыз. Шұрғың ойекен, чайды. Көншісі барқа қайнатағыз оң ойекен. Тамағы ашты да шөл. Барқ қапшырағыз. Ан суық болғанда пешкеге ұстсалағыз, ұстықта оң жосалбайыз. Памирлік қырғыздар жайғашқан мектептің іші капиталдық ремонттан өтіп меш қойылып, жашауға лайықташтырылған. Ниматилла Абдубайлы уулу жубайы орынбы өкөтің сабаттылығын жою үшін мектепке бар білім алышуда. Жергілікті билік көмір тамаға шазық түлік менің қамсыздап жатады. Емі Ниматилла мырза жұмыс қараштырып жатқандығын айтты. Сабаттығыз жойылса, онша мұнша мына тамғаты ұштады таныса қырғыз дейлі. Анан қараштырабыз бізделе жұмыс қылабыз ана жұмыс қылбай ошо күнделетпейтем шу памырда да біз ана шу мал қарайт едек жұмыс қылат едек шу жұмыс менен эми кайда эле болсо анан кыргыздын бир сөзү бар жанагы кайда барса казандын кулагы төрт дегенчи шу кайда барса жұмыс кылып тиричиликте анан жұмыс кылабыз анан азырынча мен мисалы айтпайм ки мен фалани жумушту кылам яфистан оны эми қараштырабыз. Этникалық қырғыздар өздерінің қада салттарын сақтап қалған. Аялдар үй ішінде дағы қоздолып тігілген чыптама көйнек жана шурларды тағынышады. Қыздарына дағы жаштайынан шуру моншоқ тағып, өздерінің мінездеу қана киімдерді кишет. Ес қыздарыз оны жорық сарағыз. Омандай кәмзілләр тігі мандай қиындарды көптейіз мандай. Топчыларды көптейіз. Үлгерік салт. Көйнектер дейіп кигізесіз. Қызыздарымызда сөздеріңізге ұқсас болды. Иран тілінен башы ақ дегенде түсіндірген коллега атты баш киімді қыз ұзату салтында қолданышады. Памирлік қырғыздардың мағлұматы бойынша мындай баш киім башты жылу қармап сұлулықты береді. Бұл киім жайында күндің ыстығынан қышқысын суықты өткөрбөй аймақтың жаратылыш шарттарына абдан ыңғайлуу келген. Тұрмышқа шыққанда киесіз жапаларыңыз жасайды. Жапаларыңыз іледі. Тұрмышқа күйеуге шыққанда жасап кигізетчи чач кийип тигип дүрия жолук тигип уруп соода менен себептер тизип үч кылып жапаларыбыз саздайт эми баары эле киет памылда барлар киет жоктур кийбейт эми шу ата бабаларыбыздан калган экенчи бирин серинде бар көп эле кишилерде жок. Памирлик кыргыздарды турак үй менен камсыздоо маселеси каралууда. 2 ай мурун көчүрүлүп келген этникалык кыргыздарга жер тилкесин бөлүп берүү маселеси каралууда. Алгач Нарынга көчүрүлүп, эми бул жакка келген мекендештерге Талдуу суу айылынан 1 гектар жерге турак жай салуу аракети көрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө кыш мезгилинде отун, суу, төшөк, көрпө, тамагаш продуктылар бардыгы даярданып, толук кандуу жашоо шарты берилген айыл өкмөт тарабынан. Бир эле айыл өкмөт тарабынан аларга түртүп койбой райондук мамлекет администрациясы кошо биргеликте айыл өкмөттөрдөн райондогу айыл өкмөттөр өзүнчө бөлүнүп эт алып барып берип атышат продукты менен мекеме ишканаларыбыз ошол бүгүнкү күндө 33 баланы окутуп атабыз. Эң кенжеси 7 жашта, эң чоңу 47 жашта. Жергиликтүү бийликтин маалыматы боюнча март айынан тарта памирлик мекендештерге үй курула баштайт. Кайрылман статусунан Кыргызстандын жарандыгын алган соң берилген үйлөр алардын наамына өткөрүлөт. Абдумалик Базарбаев, Айбек Сөн, жаңылыктар.